Айтпақша, жедел жәрдем жүргізушілерінің наразылығы толық шешілді. Осыған дейін жедел жәрдем станциясының қызметкерлері бас көтерген еді. Наразы топ жалақы өзгермесе жаппай жұмыстан кетуге бел буғанын да жеткізген болатын. Соңғы 6 жылда айлықтары мүлде көтерілмеген жүргізушілердің жалақысы жаңа жылдан бастап өсті. Шаһардың бас дәрігері қаңтар айынан бастап заң аясында еңбекақы мөлшері артып, қызметкерлердің мәселесі толық шешілгенін мәлімдеді. Жүргізушілер наразылықтары толық шешілді. Қазір таңда оларға заң аясында қосылатын жалақылардың бәрі қосылды. Осы қаңтар айынан бастап олар басқа жалақыны алады.